Баршаларыңызға қайырлы күн. Мен бүгін үй жағдайында жасалатын өте дәмді әрі хрустящий болып шығатын күнжіт печеньясының жасалу жолымен бөлісетін боламын. Ол үшін ең алдымен күнжітті сковородкаға жақсылап екі жағы қызарғанша қуырып аламын. Әрі қарай құрғақ ыдысқа сары май салып, үстіне қант қосып, жақсылап миксермен біркелкі етіп араластырамын. Менің каналыма қолдау білдіріп, тіркеліп, комментарий қалдырып кетіңіз. Үстіне жұмыртқа қосып, тағы да біркелкі масса болғанша араластырамын. Осылай миксермен немесе миксер болмаса венчиктің көмегімен де араластыруға болады. Алдын ала ұнның үстіне біраз қасық қопсытқыш қосып дайындап аламын. Дайындап алған массаның үстіне ұнды қосып, силиконды күрекшенің көмегімен жақсылап біркелкі етіп араластырамын. Көп араластырудың қажеті жоқ. Қажетті құрамын описание бөлімінде қалдырамын. Араластырып болғаннан кейін қуырып дайындап алған күнжіттарды қосып, тағы да біркелкі етіп араластырамын. Ұзақ араластырсақ майы еріп кетуі мүмкін, сондықтан біркелкі болғанша араластыру қажет. Противенге пергамент қағазын төсеп, дайын болған печеньяның тестасын қолмен осылай домалақтап немесе қасықпен осылай қойып шығамын. Противенге печеньяларды орналастырған кезде арасын алыс қойыңыздар, себебі пісу барысында ол көлемін өзгертеді. Қолымызға тестасы жабысып қалмау үшін қолымызды сулап алу қажет. Егер печеньяларыңыздың жұмсақ болғанын қаласаңыздар, тестасын алдын ала 15-20 минутқа морозильникке салып алыңыз. Егер хрустящий болғанын қаласаңыздар, комнатный температурада пісіре беруге болады. Алдын ала 180 градустағы қызып тұрған пеште 15-20 минут қызартып пісіріп аламыз. Қараңыздар, печеньялар осылай қызарып, өте дәмді болып пісіп шықты. Піскеннен кейін бірден пештен шығарыңыздар, себебі қатты қызарып күйіп кетуі мүмкін. Печеньялардың сырты осындай хрустящий, өте дәмді болып пісті. Тура сізде осы рецептпен жасап көріңіз. Ұнаса лайк басып қолдау білдіріп кетіңіз. Менің каналыма тіркелмеген болсаңыз, тіркеліп, лайк басып, комментарий қалдырып кетіңіз. Пайдалы әрі дәмді рецепттермен бөлісіп жүрмін.